Достар, видео бастамастан бұрын арттағы пышырлаған дауыстардан кешірім сұраймын. Видео го. Так. О, мына креслоны, ойбай, кроватьты алғалы жақсы болып қалдым ғой мен дейтін. Белім ауырмай, ұзын конкретно, мощный болып қалды ғой. Так. Ішіп басып кетті. Ох, таң атып отыр екен. Міне, үйді қосты, әлі ешкім жоқ қой. Ойбай, таң атып отыр, короче. Так, так. Төмен кетейік. Ешкім жоқ. Міне, апаларымыз жақсы тұр да. Так, міне, шайдан басқа ештеңе жоқ ғой. Так, WhatsApp'тан бір хат келіпті, достар. Так. Кімнен мынау? Алиястан келіпті. Алик қой енді сіздер үшін, достар, Аликтен. Так, оқиық. Ойбай, қосайын. Ерназар, мың подписчик құтты болсын. Жатқан жерің жайлы болсын деп ойнайтын прикол. Миллион, миллиард, триллион, сексиллион, 30 триллион ойдан шығарып жете бер. Жеті қазына фэмилимен до конца бол. Нұрко, бәріміз миллионға жетейік, до конца болайық. Рахмет, рахмет. Мен айтам, бай болайық, бар болайық. Так, Алияс, Алик, рахмет саған, 1000 подписчикке құттықтап жатыр. Ох, тағымыз, о, Алихан жазыпты ғой. Так, Алихан, нарға отыр, жақсыланып тұрып көрейінші. Болмаса мен нейға барып көрсек көрейінші, давай. Мында, мә, достар, так, балдар бүкіл қалада келе алмаған ау. Достар, енді тойлатамыз 1000 подписчикті. Так, Алихандікін оқиық. 1000 подписчикке жетуіңмен, короче. Құтты болсын. Армандарыңа жете бер енді, ал. Алға баса бер. Ешқандай да мойма. Короче, 2000-ға жет ендігіде. 2000-ға жет. 10 000-ға жет, короче. Миллиард текшес бір бәлеге жетсе, короче, саған. Тілегім осы. Армандарыңа жете бер. Так, рахмет, Алихан. Құттықтап жатыр екенсіңдер. Армандарыңа жете бер. Ана жазыпты ғой да. Так, не, так, тағы отырайық та. Кананкін тыңдайық. Жотам, Ерназар, ема, 1000 подписчикке жеттің ба? Құтты болсын. Ема, ана базар жоқ, тез жетіп алдың ғой. Ема, ана. Енді осылай енді келесіде 2000 подписчикке жете бер енді, осылай 2000 подписчикке жеткенің осылай. Рахмет, рахмет, Кана. 1000 подписчик құттықтап отқандарыңа барлық достарыма рахмет сендерге. Мә, есікті кім қағып жатыр, е? Азан мен тамақ ішкізбейтін болды ғой. Так, есікке мынаға шетелдер жиналып қалыпты ғой. Так. Ойбай, ойбай. Йо, құтты болсын, Ерназар, 1000 подписчик құтты болсын. Құтты болсын десе. Йо, Ерназар, сен 1000 подписчикке жеттің ғой. Қойына. Йо, йо, Ерназар. Так, кім? Мыр, мырза, ассалаумағалейкум, қалай саламатсыз ба? Йо, йо, жақсы, жақсы, че там? Е, құтты болсын, сен 1000 подписчик. Біздің ауылдағы ең мықты ютуберлердің бірісің ғой. Так, так, қандай еді? Е, молодец, сен мықты 1000 подписчикке жетіпсің. Рахмет, жителдер, молодец сендер де. Осы жүріп, ауылдың ана кімі, байлары, бір хәл сендер де молодец сендер ғой. Так, мен бейқам тұр ғой да. Йо, Ерназар, бір Ау, че там, мэр? Мэрке? Короче, Ерназар, ана кілт алып алыпсың ғой? А, иә, мына кілтті алыппын. Осы артыңда БМВ тұр ғой. Иә. Осы БМВ саған. Қойын. 1000 подписчик үшін осы БМВ. Йо, кайф қой. Бірақ мен БМВ бар еді ғой, мэр. Шетелдер. БМВ, мынарда көк көмек дәл осындай БМВ тұр ғой. Е34. Йо, бірақ енді білемін сенің БМВ бар екенін, енді білмеймін. Ала салдық. Достарыңа бересің, болмаса осы жап-жаңа салонды алдық. Көк түсі, саған көк түсі ұнайды, бірақ көк түс таппадық та, саған жасыл түсі ұнады. Рахмет, рахмет, рахмет. Шын титанкалары да зор екен, е. Рахмет, жителдер, мэр кім мынау? Ох, молодец, охранник. Өстіп жүре беріңдер. Йо, осы ғой енді. Жақсы онда, мэр, неге өттің? Йо, давай, давай. Йо, достар. Мен видео қосып жіберейінші айтпақшы. Мен өзім білмеймін 1000 подписчикке жеткенімді. Хей, балтырыңызды сәлем, достар. Мен Ерназар, короче. Достар, біздер, короче, 1000 подписчикке жетіппіз. Сіздерге рахмет, достар. И біз 1000 подписчикке жеткенімізге арнап видео түсіремін. Қазір. Зор болды ғой, 1000 подписчик. Каналым көп жүрші мен. Нотқан, нот, нот, нот. Так, әне. Ох. Так, отырып көрейікші, отырып. Ох, жетіппін ғой тұп-тура. 1016 подписчик па, сондай болып тұр ғой. Зор ғой анау деген. Жақсы болыпты, 1000 подписчик. Достар, мен сіздерге көптен көп алғыс айтамын. Енді тағы да арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, достар. Так, мына жақта мына орындыққа отырып шамалы шай ішіп алайыншы мен. Отырайық. Короче, достар, мен мына жителдер әлі тұр ғой, походу, да, далада. Так. Короче, жеймін, достар, бүйткім келіп тұр. Бүкіл ақыры барлық бала. Так, рахмет, жителдер. Так, мына қой екен. Так, барлық жоқ. Так, коробканы алайық. Достар, мен бүйткім келіп тұр. Ақыры бүкіл бала қалада. Мен қалаға барып тойлатқым келіп тұр. Қыздырмай үріп кете саламын, олар бәрібір ғой. Достар, короче, қалаға баратырмын. Қалаға барып ютуберлер, короче, достар, мені құттықтап жатыр. Қалаға барып қайтпасам енді. Қалаға барып жүрмеймін ба өзім барып. Али алып, Алик алып қояйық деді, сол үшін барып алып қайтайын мен. Достар, егер де маған да өйстіп құттықтап жазғыларың келсе, комментарий жазып, арнама тіркеліп жүріңдер. Сол кезде барлығы жақсы болады. Короче, кеттім мен.